Биыл Нұржан Керменбаевтың Superstar KZ байқауын жеңіп, үлкен сахнаға аяқ басып, халықты әсем әндермен тербеп жүргеніне 10 жыл толыпты. Осыған орай әнші концерт берсем деген оймен басы қатып жүрген көрінеді. Негізі басымыз қатып отыр деп айтсақ та болады. Не істейміз, қалай қыламыз деген сияқты ойлар, жоспарлар күнде ауысуда, әйтеуір бір жаңа идеялар келеді. Оны жүзеге асыра алатынымыз бар, асыра алмайтынымыз бар. Екі ортада ойланып қарап отырдық, қазір ақылдасатын адамдарымыз бар. Нақты кім концерт жасайды? Есіңізге салып қояйын, Нұржан, сіз жасайсыз концертті. Басының қатқанын осыдан ақ байқауға болады. Ал кештің нақты қай уақытқа жоспарланғаны әзірге белгісіз көрінеді. Күзге қарай жоспарлап отырмын. Бірақ мүмкін одан да егер мүмкіндік болып жатса, ертерек беріп жіберуім де мүмкін. Мұнымен жоспарлар бітпек емес. Алда жаңа әндерін де жарыққа шығару ойында бар. Әлде Алла қаласа, білмеймін өзімде атты әнім шығаратын болам. Одан кейін тағы да жақсы-жақсы туындылар жалпы дайындалып жатыр. Әлде дайындалу үстінде. Оның үстіне Жанар Дугаловымен жазған дуэтіміз бар. 2006 жыл шығаратын бұйырса Алла қаласа. Айқынмен жазып жатқан дуэтіміз бар. Одан бөлек Дастан Оразбековпен дуэт жазсақ па дейміз Алла қаласа. Нұржан, уайымдамаңыз. Әрбір нәрсе өз уақытымен өтеді. Тек жүйелі жоспар болса болғаны. Сол кешті біз де асыға күтеміз.